Тараз қаласында полицейлер көз алдында тұрған тұтқыннан айырылып қалды. Қашқын өз қулығын жақынымен қоштасамын деген желеумен іске асырған әкі қылмыскер артынша жүгірген полицейлерге ұстатпай кетті. Дегенмен қашқын қаладан алысқа ұзай қоймаған, үш күннен кейін Қарасу ықшам ауданында қолға түсті. Оны енді тағы да үш жыл бостандығынан айыру жазасы күтіп тұр. Сәлем бердік баршаңызға. Атамекен бизнес арнасының басты жаңалықтарымен студияда Әселя Акбарова. Бүгін көретіндеріңіз. Елімізде 2000 науқастың жағдайы ауыр. Соңғы тәулікте тағы 8000-ға жуық адамнан вирус анықталды. Осындай эпидахуалға қарамастан той жасаған шенеунік қызметінен қуылды. Олимпиада аяқталды. 13000-ға жуық спортшы бақ сынаған додада еліміздің намысын қорғаған отандастарымыздың соңғы легі Алматыға келді. Шекараға жақын орналасқан ауылдардан халық жаппай көшуде. Бұл жайт ауылда қалғандардың үрейін туғызуда. Халықтың қоныс аударуына не себеп? Оны тілшіміз Гүлнұр Мұратқызы анықтап келді. Алматыға Токио 2020 олимпиадасының жеңімпаздары мен қатысушылары оралды. Оларды әуежайдан туыстары мен жанкүйерлері қошеметпен қарсы алды. Тақырыпты толығырақ жиынға қатысып қайтқан алматылық тілшіміз Жәния Әбдібек тарқатады. Жәния, сөз өзіңде. Бүгін біз қайта Токио 2020 олимпиадасының жеңімпаздары Алматыға оралды. Оларды Алматы әуежайындағы VIP-терминалдан жанкүйерлер мен журналистер, музыканттар, әскерилер бас ән салтанатымен күтіп алды. Жанкүйерлер жеңімпаздарды құттықтап, гүл шоқтарын табыстады, шашу шашылды, суретке түсті. Карантинге қарамастан адам көп жиналған. Бүгін айта кету керек, 5 медалист келді, ал үшеуі бұған дейін елімізге оралған болатын. Бүгін келгендер бұл боксшы Қамшыбек Қоңқабаев, Сәкен Бибосынов, күреші Нұрислам Санаев, каратистер Дархан Әділов пен София Бирульцева бүгін келді. Жеңімпаздардың ыстық лебізін жазып алған едік, бірге тыңдайық. Ой, қалай болды, солай болды, бұйырған болды. Жарақат алып қалдым, әрі қарай жалғастырып, судья тоқтатты өзі. Сонымен бұйырғаны осы қола медаль екен. Сонымен тоқтап қалмаймыз, Құдай қаласа. Болашақта не болады? Болашақта енді қазір біршама уақыт демалып, өзіміздің бапкерлеріміз бар, кәсіпқой бокстан өкілістен менеджерлеріміз бар. Сонымен барлығы ақылдасып, Құдай қаласа. Мен де еліме алтынмен ораламын деп ойлағам. Қазақтың көк туын көкке көтеріп, қазақтың әнұранын шырқатам деген мақсатпен барғам. Енді кішкене өкініш бар, қоламен шектелдік. Бұл енді менің үлкен спорттағы жеңістерімнің баспалдағы деп білем. Алла қаласа елімді талай жеңістермен қуантамын. Мен бұнымен мойынсынбаймын, тоқтап қалмаймыз. Алла қаласа енді екі есе еңбектеніп, елімді алдағы жарыстарда тек қана алтынмен қуантамын деген мақсатым бар. Қолдауларыңызға рахмет. Айта кетейік, қола медаль иегерлеріне демеушілер көлік сыйлады, ал мемлекет 75 мың доллар көлемінде қаржылай сыйақы береді. Биылғы олимпиада осымен тәмам, кеше жабылу салтанаты болды. Биылғы олимпиада еліміз үшін алтынның жоқтығымен және әдемі спорт формасымен есте қалды. Ал медаль саны бойынша еліміз 83-ші орында екенін еске саламын. Қазақстанның қоржынында 8 қола медаль бар. Жәния Әбдібек, Болат Айтмолда, Атамекен бизнес арнасы Алматыдан. Рахмет, Жәния. Осы тұста айта кету керек, Токио олимпиадасы кезінде 500-ге жуық адам коронавирус жұқтырған. Олардың ішінде спортшылар мен делегация мүшелерінен бөлек, еріктілер мен бақ өкілдері бар. Індетке шалдыққандардың ең көбі Жапония тұрғындары болып шықты. Олардың ұзын саны 307. Одан кейін 29 жағдай спортшылардың арасынан анықталған. Вирус жұқтыру бойынша ең жоғарғы көрсеткіш олимпиада қалашығында тіркелді. Онда бір тәулікте ең көп дегенде 31 жағдай анықталған. Жалпы олимпиадада 650 мыңнан астам ПТР-тест тапсырылған. Солардың тек 0,2% ғана оң нәтиже көрсетіпті. Той жасаймын деп креслосынан айырылды. Қарағанды облысының әкімі жер қатынастары басқармасының жетекшісі Халел Мақсотовқа қатысты осындай шешім қабылдады. 57 жастағы шенеунік өңірдің қызыл аймақта екен біле тұра, 350 адамның басын қосып, қызының ұзату тойын жасап, интернетті шулатқан болатын. Қалада өткен демалыста бұдан өзге де бірқатар асты өткізілген. Ең сорақысы, карантиндік шараны бұзғандар мобильді топ мүшелерін ұрып соғуға дейін барған. Оларға қандай жаза тағайындалады? Өңірдегі тілшіміз Айман Сағытай тарқатады.
Өз карьерасына өзі балта шапқан шенді Қарғанды облыстық жер қатынастар жөндегі басқарманы басқарған. Қалел Мақсотов өткен сенбіде 350 адамға арнап той жасап қызын ұзатқан. 57 жастағы ол осы әрекетінен соң экс шенді болып шыға келді. Мұндай жағдайға жол берген кез келген қызметшіге тиісті шаралар қабылданатын болады. Бұл ретте чиновниктер өз мәртебесін жеке басына пайдалануды көздемей, азаматтарға үлгі болуға керек. Мобильді топтардың жұмысы бойынша қатаң ескерту жасаймын. Сіздер азаматтардың денсаулығын қорғау үшін қызмет етесіздер. Шенділер той өткізіп жатқанда қарапайым жұртта қалысар емес. Өткен демалыста карантин талаптарын сақтамайтыпты. Мобильді топ мүшелерін соққыға жыққан бұл бейне жазба желіде желде есті. Үйлену той, сүнді той, ас беру тәрізді науқандарды тізбектесен жалғаса береді. Бұл тәртіпке бағынбағандарға 230 айлық есепті көрсеткіш көлемде айыппұл салынады. Ал шыдырғала жүгіргендердің ісі сотқа жіберілді. Карантин талаптарын бұзу бойынша хаттама толтыру кезінде 50 жастағы үй иесі мен оның 54 жастағы ағасы мобильдік топ мүшелеріне қарсылық танытқан. Қазіргі уақытта аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 667-ші бабы бойынша хаттама толтырылды. Аталған баптың санкциясына байланысты құқық бұзушыларға 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл немесе 5 тәулікке дейін қамауға алу жазасы қарастырылған. Материал сот қарауына жолданды. Ал кешті ұйымдастырғандар айыппұл ретінде 87510 теңге төлейтін болады. Айтпақшы, экс-шендіге қатысты облыстық санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаменті тексерісті бүгіннен бастап қолға алды. Аталмыш шараға қатысқан жеке тұлғалар әкімшілік құқық қорғау кодексіне сәйкес 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде және кәсіпкерлік субъектісі 230 айлық есептік көрсеткіш көлемінде жазалау шараларына тартылатын болады. Қарағандыда демалыс күндер тіпті қоғамдық көліктерде тоқтаған, алайда тұрғындардың тойға баруына бұл да кедергі болмайды. Онсызда қою қызыл аймақтан шыға алмай қалған өңірдің жағдайы қазір мәз емес. Өткен тәулікте тағы 1058 адам ковид жұқтырған. Вирус басталғалы бері дәл осы диагнозбен тіркелген науқастар саны 65555 адамға жеткен. Айма Сағатай, Дмитрий Овалек, Атамекен бизнес арнасы, Қарағандыдан. Ал Павлодарда мониторингтің топтан қорыққан күйеу жігітпен қалыңдық той үстінде қашып кетті. Жас жұбайлардың қонақтармен бірге алдын-артына қарамай зытып бара жатқанын полиция қызметкерлері бейне жазбаға түсіріп алған. Әйтсе де бас сауғалаған екі жаспен оларға бақыт тілей келген 30-ға жуық қонақ тәртіп сақшыларының қолына түсті. Барлығына да санитарлық талаптарды бұзғаны үшін хаттама толтырылды. Құрамында мониторингті топ бар полиция қызметкерлері барлық қонақтарын жеке басын анықтады. Оларға қатысты материалдар жинақталып, әкімшілік кодекстің 425-ші бабы бойынша шара қолдану үшін қалалық санитарлық эпидемиологиялық басқармасына жіберілді. Жалған вакцинация паспорты мен ПТР анықтамаларды қолдан жасаған үшін 20 дәрігер ұсталды. Заң бұзушылар мен медицина қызметкерлерінің арасында делдалдықпен айналысқан тағы 8 адам анықталды. Осылайша жыл басынан бері вакцинация паспорттарын және ПТР анықтамаларын жасау фактісіне қатысты қозғалған қылмыстық іс саны 110-ға жеткен. Қолдан құжат жасағандар 4 жылға дейін бас бостандығынан айырылады, ал оны пайдаланғандар 40 тәулікке дейін қамауға алынады. Дегенмен әлеуметтік желілерде ПТР анықтамаларын сатуға қатысты хабарландырулар азаяр емес. По 43 уголовным делам проводится. 43 қылмыстық іс бойынша тергеу әрекеттері және сараптамалық зерттеулер жүргізіледі. Олар аяқталғаннан кейін күдіктілердің іс әрекеттерін бағалай отырып, іс жүргізу шешімдері қабылданады. Ішкі істер министрлігі жанынан ведомстволық арнайы топ құрылады. Топ жалған вакцинация паспорттарын және ПТР тестілеу нәтижелерін қолдан жасау әрі сату фактілерінің жолын кесу жөніндегі жұмысты үйлестіретін болады.
Жалған вакцинация паспортын тек медицина қызметкелер ғана емес, туроператорлар да жасайтын болған. Олар заңсыз құжаттарды темір жол вокзалдарында, әуежайларда және мемлекеттік шегараның өткізу пункттерінде саудалаған. Қазір заң бұзушыларға қатысты тергеп тексеру жұмыстар жүргізілуде. Жалпы бір жылда елімізде жалған құжаттармен мөр жасайтындардың саны 9%-ға артқан. Қылмыстың бұл түрімен айналысатындардың ең көбі Шымкентте анықталды. Антирейтингтегі үштікті Алматы қаласы мен Алматы облысы түйінді. Вакцинаға қарсы шыққандар білімі таяз азаматтар. Нұр-Султан қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Тимур Мұратов екпе алуды қаламайтындарға қатысты осындай пікір білдірді. Тіпті антивакцинерлердің портретін екі топқа бөліп қарауға болады дейді. Біріншісі вакцинадан келетін зиянның барына толықтай сенетіндер, екіншісі жалпы екпеге күмәнмен қарайтындар. Сондықтан екеуі де әлі күнге дейін қоғамдық иммунитет қалыптастыруда кедергі келтіріп жүр. Қазір Елорда бойынша 400 мың жуық адам екпе алған, соның тек 0,9% коронавирусқа шалдығыпты. Онда да барлығы аурудың жеңіл формасымен ауырып жатыр дейді. Дәрігерлердің алаңдауына негізде жоқ емес. Соңғы тәулікте коронавирус пен пневмониядан 140 адам қайтыс болды. Қазіргі уақытта тағы 2000-ға жуық науқастың жағдайы ауыр, соның ішінде 402 адамның денсаулығы тіптен нашар. Жалпы еліміз бойынша індетке шалдыққан 113186 науқас ем қабылдап жатыр. Соңғы бір тәулікте қауіпті кесел тағы 7671 отандасымыздан анықталды. Дерт дендеген өңірлердің үштігі өзгеріссіз. Жаңа науқастардың 1/4 алматылықтар. Мұнда тағы 1503 тұрғын ауырып қалған. Оны өкшелеген Елордада 1452 жағдай тіркелді. 1058 науқас Қарағанды облысында анықталды. Ал Шымкент пен Атырау облысында көрсеткіш 500-ге жуықтады. Осылайша пандемия басталғалы ел бойынша вирус жұқтырғандар саны 641 мыңнан асты. Қазір эпидахуалды бағалау матрицасына қарау қорқынышты. Жасыл зонада бірде бір өңір қалмады. Сары аймақта Түркістан облысы ғана тұр, қалғаны қауіптіліктің қызыл және күрең қызыл аймағында. Соңғысындағы өңірлерге қатысты бүгін жаңа қаулы күшіне енді. Дәлірек айтсақ, Алматы, Шымкент және Атырау мен Қарағанды облысындағы ашық жобасы бойынша жұмыс істейтін кәсіпкерлік нысандарының жұмыс уақыты 22:00-ге дейін, ал ашық көшбасшысы мәртебесі бар объектілердің қызметі түн ортасына дейін ұзартылды. Денсаулық сақтауға жергілікті бюджет шығыстары бірден 15%-ға қысқарды. Бірінші жарты жылдықта бұл саладағы шығыстар бірден 83,6 миллиард теңгеге азайған. Ақша ең аз бөлінген Ақмола, Маңғыстау мен солтүстік Қазақстан облыстары. Алматы өңіріне керісінше денсаулық сақтау саласына қомақты қаражат, яғни 15,7 миллиард теңге қарастырылған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 3,1%-ға көп. Көшбасшылар тізіміне сондай-ақ Қарағанды мен Жамбыл облыстары да кіреді. Әрғайсы 8,1 миллиард теңгеден бөлген. Орташа есеппен облыстың бір тұрғынына 4400 теңге жұмсалды. Осылайша биылғы жылы жергілікті бюджет шығыстарындағы денсаулық сақтау саласының үлесі 2,3% болды. Өткен жылы бұл көрсеткіш 3% болған еді. 2018 жылға дейін денсаулық сақтау саласына жергілікті бюджет шығыстарының үлесі 15-20% арасында ауытқып отырды. Инвестициялық өсу жағынан ТМД елдері түгел Қазақстанды басып озды. Бұл туралы Дүниежүзілік банк таратқан мәліметте хабарланды. Олардың ақпаратына сүйенсек, биылғы жылы әлемдік экономика 5,6%-ға кеңейеді. Орталық Азия елдерінде өсім жылына 3,7%-ді құрамақ. Ең үлкен инвестициялық өсім Өзбекстан мен Тәжікстан мемлекеттері үшін болжануда. Өз кезегінде Қазақстанда өсім 3,2%, Қырғызстанда 3,8% деңгейінде болады деп күтіледі. Жалпы халықаралық сарапшылары Орталық Азиядағы дағдарыстан кейін экономиканы қалпына келтіру, инвестицияларды тартуға тікелей байланысты дейді. 2020 жылдың қорытындысы бойынша Орта Азия мемлекеттерінің сырттан тартқан инвестиция көлемі 21 миллиард ақш долларын құраған. Ал соңғы жылдары Өзбекстан жоғары нәтижеге қол жеткізіп келеді. Осыдан 2 жыл бұрында бұл ел көшбасшы атанып, 1 жылдың ішінде сыртқы инвестиция көлемін 2,3 есеге арттырды. Елдің экономистері инвесторлар мұнай өндіру, қайта өңдеу және химия өнеркәсібі қызықтыратынын айтады.
Біздің ел 2017 жылдан бері инвестициялық өсу жағынан алдыңғы орында. Оған бірнеше фактор себеп болып отыр. Мәселен, біріншіден бизнес дөңгелету үшін біздің елде қолайлы шаралар қолға алынды. Басқа тілмен айтқанда, біз барлығына бірдей ашықпыз. Екіншіден инвесторлар тарту үшін Өзбекстанда табиғи ресурстар мол, яғни кәсіпкерлерге көп жағдай жасалған. Ең бастысы Өзбекстан халқы жағынан да Қазақстаннан озып тұр. Инвесторлар үшін бұл өте маңызды. Қазақстан 2021 жылдың соңына дейін 19,1 миллиард долларға сырттан капитал тартуды жоспарлаған. Ол үшін заңға енгізілген өзгерту бойынша инвесторларға бірқатар жеңілдіктер жасалуы шарт. Мәселен, 10 жылға жер, 8 жылға мүлік және 5 жылға дейін импорт бойынша кедендік баж салығынан босатылады. Бірақ биылғы талапқа сәйкес салынатын инвестиция 7 миллион айлық есептік көрсеткіштен, яғни 22 миллиард теңгеден кем болмауы тиіс. Сырттан келетін капитал көбіне қазір мұнай газ, химия, ауыл шаруашылығы, металлургия, фармацевтика және машина өндірісіне тиесілі. Тәуелсіздік алған жылдан бері есептегенде Қазақстанға тартылған инвестиция 370 миллиард теңгеден асады. Инвестициялық өсу жағынан ТМД елдері түгел Қазақстанды басып озды дедік. Қазақстанның инвестициялық тартымдылығын артыру үшін қандай қадам жасалуы тиіс? Осы және өзге сұрақтарды скайп арқылы қонағымызбен талқылаймыз, таныстыра кетейін. Экономист, саясаттанушы Оралбек Ысқақ. Кеш жарық, Оралбек мырза. Кеш жарық, амансыздар ма? Жақсымыз, рахмет. Осы бірінші сұраққа бірден көше кетейін. Қазақстанның инвестициялық тартымдылығын арттыру үшін қандай шараларды қолға алуымыз керек? Қандай салаларға ден қоюымыз керек? Ең бірінші инвестицияны арттыру үшін біздер студенттердің білімін жақсыландыру керекпіз. Яғни бұл бізге тарих көрсетіп өткендей, көне жапондық және көне батыстық жолдарды алғанымыз дұрыс болады. Яғни бізде оқыған жақсы студенттер көп, бірақ та аталмыш сол студенттердің келешекте маман болып шығуын кездегі жұмыс орындары тапшылық туғызады. Яғни жасайтын мамандар көп, ал бірақ та сол салада жұмыс жасауды қамтамасыз ететін өндіріс орындарын болмағандығынан әрине шетелдік инвестицияларда Қазақстанға көп келе бермейді. Сол үшін де біздер 5 жылдық кеңес үкіметі кезінде 10 жылдық жоспарлар секілді өзіміздің отандық инвестициялық нарығымыздағы жаңа жобалардан бастауымыз керек. Қандай нақты салаларға көңіл бөлуіміз керек? Ең алдымен осы пандемия көрсетіп өткенде біздер денсаулық саласына көңіл бөлуіміз керек. Және де мынау көп қазіргі таңда халық, әсіресе әлі мұқтаж емес шоу-бизнес және де өзге салаларға көп қомақты ақша бөлмей, олардың есесіне мысалға инженерия, машина зауыттарын салатын өндіріс орындары және де сондай жалпы бір өнім шығаратын салаларға көңіл бөлген дұрыс сияқты. Осы пандемия деп кеттіңіз. Пандемия кезінде елімізде шетелдіктердің қатысуымен қанша жоба іске қосылды? Бұл сұрақ туралы мен бірнеше экономист достарымен сөйлестім. Оның ішінде Қазақ ұлттық университетінде мына экономика және жоғары бизнес мектебінің де оқытушыларымен сөйлестім. Жалпы пандемия кезінде керісінше инвестиция тоқтап қалған сияқты. Неге десеңіз, инвестициялардың көпшілігі пандемияға дейін жұмыс жасады, ал бірақ пандемиядан кейін көптеген бизнес тоқырауға ұшырады. Ол барша әлемге аян, жалпы көптеген бизнес кәсіпкерлер өздерінің бизнестерін жүргізе алмай, жалпы мемлекет алдындағы қарызын төлей алмай, көптеген қиын жағдайға душар болды десек те болады. Ол тек қана Қазақстанға емес, мысалға әлемдік нарықтағы машина өндірісін жасайтын Германия, Жапония сияқты елдерге де өте жанды жерден соқты десе болады пандемия. Тек денсаулық саласында ғана жеке мысалға кәсіпкерлік жобалар іске асырылды. Осы пандемияға байланысты. Ол Ресейді айтсақ. Келесі сұрағым, осы тікелей шетелдік инвестициялардың дені қай салаларға бағытталған көбінесе Қазақстанда? Және ол қай мемлекеттер? Біздер былай алып қарасақ, негізі
Казахстан инвестиция туралы қазір отымды жағдайда тұрған жоқ. Неге бізде мысалғы жеріміз үлкен, пайдалы қазбамызға бай еліміз, бірақ та бұл біздің келешекте экономикамыздың дамуына айтарлық үлес қосып жатқан жоқ. Көптеген компаниялар бар. Мәселен, Батыс Қазақстанда газ өндіретін үлкен компания Қарашығанақ Петролейм Оперейтинг компаниясы бар. Яғни, Лукойлмен бірге жұмыс жасайды Қазақстан ол жерде. Біздер өңделмеген шикізат көзін Ресейге тегін беріп, олардан өңделген шикізатты сатып алып отырмыз бүгінгі таңда. Бұл былай қарағанда Қазақстан экономикасына тиімсіз сияқты. Ал неге бұндай қадамға барып тұрмыз? Өйткені оны өңдейтін үлкен орын бізде салынбады осы кезге дейін. Өңдейтін зауыт жоқ дейсіз ғой. Өңдейтін зауыт жоқ. Мәселен, Қарашығанақ компаниясында алып 5 үлкен компания жұмыс жасайды. Италиялық Eni, британдық Petroleum, орыстың Лукойлы бар, өзіміздің Қазақстанның компаниясы және де тағы да басқа мемлекеттің компаниясы. Ол жерден бізге түсіп жатқан пайда былай қарағанда басқа елдердің компаниясы түсіп жатқан қаражаттан әлдеқайда азырақ. Соған байланысты біздер оңтүстік өңірлерде газды Өзбекстаннан, электрқуатын Қырғызстаннан алуға мұқтаж болдық. Басқа елден сатып алуға мұқтаж біз дейсіз ғой. Жарайды, рахмет, Оралбек мырза, уақытымыз шектеулі. Сұхбат берген үшін рахмет, сау болыңыз. Еске сала кетейін, бізбен тікелей байланысқа шыққан экономист Оралбек Сықақ. Біз жалғастырайық. Маңғыстау облысындағы бейнеу астық терминалы жұмысын доғарды. Мемлекеттен қаржылық қолдаудың болмауы ірі кәсіпорынды тоқыратты. Енді экспортта тоқтады. Кәсіпорын Өзбекстан, Түркменстан және Иран елдеріне жылына 1 миллион тоннаға дейін ұн тасымалдап келген. Толығырақ тілшіміз Жазира Әбілдің бейне материалында. 11 жыл бұрын ашылған бейнеу астық терминалы банкрот болып жарияланды. Зауыттың жабылуына негізгі себеп бидайға берілетін субсидияның тоқтауы. Салдарынан жұмыссыздар саны артып, мал азығы 2,5 есе қымбаттап кетті. Ірі терминалдағы 130-ға жуық адам жұмысынан айырылды. Бидай келген кезде жақсы жұмыс болады. Елді онымен қамтамасыз етіп ауыл аймақтарда жем арзан, он арзан. Бидай келмей қалып жұмыс тоқтап қала берді қайта-қайта. Күн көрісіміз қиындап баратқасын, ол жерден өз еркімен шығуыма тура келді. Бұл басқа облыстардан келген ұндарға қарағанда, біздің ұнымыз өте кәдімгі сапалы. Наны сондай өте дәмді күшті болып пісетін. Жемі тиімдеді. Және қалтамызға арзан, сол бейнеу терминал ашылса екен дейміз. Кәсіпорын айына 270 тонна ұн мен 1200 тонна кебек өндіріп келген еді. Қуаңшылықта арзан жемнің қадірі білінді. Жергілікті мал азығы болмаған соң, халық жан жақтан тасымалдауға мәжбүр. Терминал жасап тұрған кезде мал азығы 1 килограмм жемнің кебектің бағасы 37-40 теңгенің арасында болған. Қазіргі таңда нарықтағы бағасы 100 теңгенің үстінде болып тұр. Ашылғаны аудан халқына өте пайдалы болар еді. Арзан мал азығын дайындауға, арзан ұн дайындауға өте үлкен септігін тигізер еді. Астық терминалы мемлекетке 120 миллион теңге көлемінде салық төлемі үшін қарыз. Зауыт банкроттық басқару мекемесінің иелігіне өтіп, мүлкі кепілге алынған. Жақында терминал аукцион арқылы сатылымға шығарылады. Жазира Әбіл, Мұхаммед Шатқам, Атамекен бизнес арнасы, Маңғыстау облысынан. Төрт түлік қуаңшылықтан аурудан қырылса, енді суға жете алмай батпаққа батып өлу фактісі жиіледі. Осылайша мал басының күрт кему қаупі үдей түсті. Бүгін осы мәселені шыны керек бағдарламасының жүргізушісі Нуреддин Бидосов назарға алды. Ол қазір бізбен байланыста. Армысыз, Нуреддин? Амансыз ба, Әсел? Иә, жұт жалғасып жатыр. Малдың шығыны қаншаға жетіпті біле алдыңыз ба? Мал шығыны мыңдап емес, миллиондап болайын деп тұр. Анығын шыны керекте айтайын. Армысыздар көрермен, Қазақстанның қай өңірін алсақ та ауыл тұрғындарының басты күнкөріс көзі мал емес пе? Өкінішке орай малдың жұтқа ұшырауы көктем жаз бойы жалғасып жатыр. Табиғаттың жайсыздығына мемлекет мүлде дайын болмай шықты. 21-ші ғасырда малдың аштан қырылуы деген ұят нәрсе, елімізде жем шөптің бірнеше жылдық қоры деген түсініктің өзі шамалы болғаны ғой. Әйтпесе мал азығының қоры жеткілікті болуы тиіс емес пе?
Малымыз қуаңшылықтан қырылды, кеуіп кеткен қатты шөпке жайылып, ауруға ұшырапта жойылып жатыр. Жылғанға жұдырық демекші осы күні каналдың жағасына жете алмай батпаққа тығылып өлуде. Бейшара мал біткенге жан жақтан үсті-үстіне осындай зауал келді. Шыңға ұшыраған малдың едәуір бөлігі кәсіпкерлерге тиесілі. Мал егелерінің пайда табамын деген үмітінің күлі көкке ұшып, қарызға белшесінен батқаны тағы бар. Ішінде банктерге берешектері қаншама? Атырау облысының Исатай ауданындағы Нарын каналы жөндеу көрмегеніне 60 жыл болыпты. Ал бұл канал су жеткізуші күретамыр ретінде қызмет етуі тиіс. Бірақ жөндеу мен күтім көрмеген каналдың көзі бітеліп, жағасын қамыс басқан. Ендігі жерде каналмен оның жағасы малдың соры болып отыр. Өйткені суат іздеген мал каналдың жағасына жете алмайды. Батпақ қайналған алқаппен жетемін дегенше жолда үйіле бөлет. Енді малының біраз бөлігінен айрылған 40 шақты фермер мемлекетке алақан жаймақ. Аудан әкімдігі Нарын каналының 1961 жылдан бері жөндеу көрмегенін растап отыр. Канал Қазсушар республикалық мемлекет кәсіпорының Атырау облыстық филиалының балансында. Каналды күтімге алу мен баптап ұстауға қаржы көзінің кілті республикалық кәсіпорының қолында, ал зардап шегіп отырғандар ауыл тұрғындары мен мал өсіруге ден қойған ауыл кәсіпкерлері. Жалпы сарапшылар малдың жағдайына орай дабыл қағып жатыр. Мал басының шығыны 3 миллионнан асып жығылатын көрінеді. Әрине, бұл үлкен шығын. Осының өзінен 2 миллиондай адам табысынан айырылуы мүмкін. Қазақстанның мал өсірушілер ұлттық қауымдастығы деген ұйымының сарапшылары осылай деп отыр. Олардың айтуынша, қазірдің өзінде мал басының 30%-нан айырылып қалдық. Мемлекет тарапынан бұл олқылықтың орнын толтыруға деген әрекеттің нышаны білінбейтін сияқты, өйткені малды аман алып қалу үшін қолданылып жатқан шұғыл шаралар байқалып жатқан жоқ. Президент жемшөп экспортын қысқарту жөнінде тапсырма берді. Рас, ауыл шаруашылығы министрлігі сүрлем, пішен, қарабидай мен сұлу экспортына шектеу қойды, бірақ мамандар мәселенің дұрыс қойылмағанын айтады. Малға сүрлем, пішен, сұлы мен қара бидайдың қажеті шамалы. Малға керегі фуражлық бидай, кебек және арпа, ал осы керек дақылдар экспортталып жатыр. Еліміз 3 жылда жемшөп саясаты туралы ойланып та көрмеген. Малдың қырылуы тоқтамайды. 3 миллионнан астам малдан айырылайық деп отырмыз деп дабыл қағады мал өсірушілер ұлттық қауымдастығының өкілдері. Ал мал азығына жауапты ведомствоның адамдары жайбарақат жүр. Олар қараспанды төндірудің керегі жоқ, жағдай бүйтіп дабыл қағатындай ауыр емес дегенді айтады. Жақында ғана ауыл шаруашылығы министрі қызметімен қош айтысқан бәрімізде білеміз. Дегенмен, ауыл шаруашылығы министрлігінде осы күні мәселені шешуге бағытталған жұмыс тобымен жемшөп дайындау жөніндегі штаб құрылған. Еуропалық одақ Қазақстанның фермерлеріне 100 миллион теңгенің гуманитарлық көмегін көрсетті. Шыны керек, елдің берекесін ұстап тұратын осы төрт түлік мал емес пе? Оның кемімей керісінше көбейгені керек. Қазақтың тұрмыс тіршілігінде малдың орны ерекше. Көшеде кездескен таныстар жағдай біліскенде алдымен малдың қалын сұрайды. Адамның жағдайы одан кейін тұрады. Мал жан аман ба деп төс түйістіреді. Малдың өмірлік маңызды екені осыдан ақ белгілі емес пе? Мал жесең ас, ішсең сусын, кисең киім, мінсең көлік. Өткен іске салауат деп кеткен малдың орны толар, ал ендігі қалғанын шашау шығармай, ұстап қалу жағына қарай жұмыс атқарылуы керек. Бар жаманшылық пен ауыртпалық шығын болған малмен кетсін. Әсел? Рахмет, Нұридин. Қостанай облысында Ресеймен шекаралас ауыл халқы елді мекенді тастап, аудандарға үдере көшуде. Сұрақсы сол, көштің тоқтар түрі жоқ. Аймақта 2019 жылы халқының саны 50 адамнан аз 28 елді мекен таратылып, картадан жойылып кеткен. Шекара түбіндегі іргесі сетінеген елді мекендер жайлы өңірдегі тілшіміз Гүлнұр Мұратқызы жалғастырады.
Қойнауы босап халқының саны кемеген елді мекеннің бірі Қарақоға ауылдық округы. Оған қарайтын төрт ауыл Ресеймен шекаралас орналасқан. Екі елдің арасын Тобыл өзені ғана бөліп тұр. Округтың жалпы көлемі 46 мың гектарға жоқ. Соның 28 мыңы ауыл шаруашылығы мақсатына бағытталған. Сулы нулы көк шалғыны жайқалған көрікті қоныстардың түгін тартсаң майы шығады. Бірақ құт мекеннің құлазыған медиенге айналып кетер қауіпі бар. Осында бізде 5500 үй болған. 100-ге жақын ғана үй қалды ауылдың көзінде. Жол жағдайы өте нашар. Ауылға қатынап, қаламенен қатынасу өте қиын болып баратыр жылдан жылға. Ұзынағашқа барар жолды жөндеу жұмыстар 3 жыл бұрын басталған. Жоспар бойынша жылына 20 шақырымнан жөнделіп, биыл толық аяқталуы тиіс еді. Бірақ қаржы жетпей, жоспар жүзеге аспай қалды. Түгел жөндеу үшін 1 миллиард 200 миллион теңге қажет. Мұндай қаржы аудан бюджетінде жоқ. Теңіз округына дейін келді. Енді бізге қартай сол созылып бара жатыр. Сол бізді қазір қинайтын. Қатынас жағы қиын. Сондықтан елден кетіп жатыр. Жол азабына шыдай алмаған халық жаппай аудан облыс орталығына көшуде. Бұл жайт ауылда қалғандарға үрей туғызуда. Себебі бала саны азайса мектеп жабылады, содан соң ауыл таратылады. Ал 2019 жылы өңірде халқының саны 50 адамнан аз, 28 елді мекен картадан жойылып кеткен. Ол Әулиекөл Қостанай аудандарында бір ауылдан, Қамысты Қарасу Меңдіқара аудандарында екі ауыл, Сарыкөл аудандарында үшеу және Денисов Қарабұлақ аудандарында бесеу, Ұзынкөл ауданында жетеу таратылды. Ауылдарды тарату биыл күзге жоспарланған ұлттық халық санағына байланысты былтыр тоқтатылды. Биыл жоспар бойынша 3 ауылды оңтайландыру шарасы қаралмақ. Гүлнұр Мұратқызы, Ғабиден Жоқышев, Атамекен Бизнес, Қостанайдан. Павлодарда бастау жобасы арқылы бизнес курстан өткен түлектерге жылдық үстемесі 6%-бен несие берілетін болды. Атамекен Павлодар микроғаржы ұйымы арқылы ұсынылатын кредитті былтырғы курсқа қатысқандарды ала алады. Биыл Кереку өңірінің 1000-нан астам тұрғыны бастау жобасы бойынша бизнес курсқа қатысты. Бүгінде оқудың 4-ші легі аяқталып, 203 тыңдаушы тәлім алып шықты. Курстың 5-ші легі 16 тамызда басталады, ал оқуды тәмамдағандар қазірден бастап несиені рәсімдеу мүмкіндігіне ие. Жалпы Павлодар облысында соңғы 3 жылда 7861 адам бастау жобасы арқылы кәсіпкерлік негіздерінен білім алған. Несиені кез келген саладағы бизнеске алуға болады. Микронесие 5 жылға дейінгі мерзімге, мал шаруашылығына 7 жылға дейінгі мерзімге беріледі. 21 жылда ауылдық жерлер үшін займның ең жоғарғы сомасы 7,2 миллион теңге болса, қалалар мен моноқалалар үшін 18,9 миллион теңгеге дейін. Басты жаңалықтар легі осындай. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі эфирде аман есен кездесейік.